Құрмет көрермен, таң сонен бүгінгі қонағы еліміздің әзіл әлемде танымал ханым Мереке Қалбаева. Мереке, қош келдіңіз, қайырлы таң. Қош көрдік. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Көңілім күшті. Просто ұйқым қанбады. Ол да бар, жаңа ұйқы туралы біз бағдарламаның басында айтқанбыз. Негізі жалпы қанша сағат ұйықтайсыз? Тек өнер адамдар кеш жатып ерте тұрады ғой. Ол өнер адамына байланысты емес, ол мен анамын, соған байланысты. Мен балам таңға дейін ұйықтамайды қызым. Екеуміз азанға дейін жүреміз, одан соң азында ұйықтаймыз. Ол кісі кәдімгідей кешкі 5-6-ға дейін ұйықтайды, мен ғой бейшара. Ұйқыларыңыз ауысып кеткен екен ғой. Сізге шыдаңыз енді, төзімсіз. Басқа амал жоқ қой. Көз ашылғанша өседі де кетеді. Иә, ертең өскеннен кейін оның жемісін көресіз, бізде сақтық шаралар. Эфир бастағанда сүйіп. Мереке, енді соңғы кездері «Әпше» деген сериалға түстіңіздер, е? Осы сериал халықтың көңілінен шығып жатыр. YouTube арнасынан шыққан екен. Осы сериал жайында айтып кетсеңіз. Жалпы, бұны кім түсірді? Неге «Әпше»? Сіз кімнің рөлін ойнадыңыз? Жалпы, бұлайда, осы «Әпше» сериал жақындағына Қазақстандағы YouTube-та ең көп қаралым жинаған ондықтың қатарына қосылды. Рахмет. Енді маған қатысы жоқ. Бұл сериалдың продюсері, менің әпшем, жалпы сол сериалдағы әпше деген кісі сол ғой, Анар Талғат қызы дейтін әпшеміз, өнерді жан тәнімен сүйетін, өзі әнші, өзі актриса, өзі продюсер. Бір қызға айтайын, бүгін екеуміз бірге келуі керек болғанбыз, бірақ ол кісі Шымкенттен келетін болды, ауа райына байланысты самолеті ұшпай қалды, сондықтан өзім жалғыз келуге тура келді, бірақ менімен бірге әпше көріп отырсаңыз сәлем үлкен. Жалпы енді бір таныстығымызға бір 4-5 жыл болып қалды. 4-5 жылдан бері ол кісі тыныш жатқан жоқ. Жаңа айтып отырмын ғой, жан жақты деп. Біраз сериалдарды шарып тастады, веб-сериалдарды, құдай қаласа жақында тағы да бір бомба дайындап жатыр. Оған сіздің қатысыңыз бар ма? Сіздер түсесіздер ме? Әпше сериалында түстік. Әпше сериалы 2 сезоннан тұрады. Бірінші сезонда басқа балалар, екіншісінде біз келдік. Енді айтатым ғой, тек қана бұл сериалдан емес, жалпы бұрыннан таныспыз ғой. Өнерде, талай бірге, біздің қалай айтсам болады, бір бағдарламаларда дейтін сияқты. Ал ең қатты жақындатқан осы әпше сериалы. Не туралы ол? Қай жерде түсірдіңіздер? Шымкентте түсірдіңіздер ме? Әпше туралы ғой. Шымкентте түсірдіңіздер ме? Шымкентте түсірдік, ол кісі өзі Шымкентте. Енді қазір неше түрлі нәрсе шығып кетті ғой, ситкомы бар, басқа бағдарламалар бар, енді білмеймін, саны бар, сапасы жоқ дүниелер көп, оның қасында осы. Біздің ерекшелігіміз адамға. Ауылдағы жағдай болғанда қалай айтсам болады, енді адамға күлкі сыйлау, жаңағыдай каканаес нәрселерді түсіретін нәрсе ғой, былайша айтқанда. Тамаша. Яғни шынайы өмірден алынған оқиғалар. Шынайы өмірден алынған оқиғалар әзіл түрінде жеткізіледі ғой. Керемет. Екі маусым түсіріп жатыр. Екі маусым. Егер қызық болса, YouTube каналынан көрсеңіздер. Міндетті түрде көріңіздер, өкінбейсіздер. Енді Мереке, сіз өзіңіз, жұбайыңыз, Әрсен екеуіңіз тағы да көптеген сериалдар түсіріп жүрсіздер, иә? Жалпы қалай бастап кеттіңіздер? Мен өзім КВН ойнағанмын. Жайдарман, Кыта. Жалпы 10 жыл сахнада жүріппін, сол КВН-де. Сол кезінде арман болатын маған, бір нәрсе түсіру дейтін сияқты. Бірақ өзім сценарий жаза алмайтындықтан, маған ол нәрсе бір мүмкін емес сияқты болып көрінетін. Сөйтсем, мүмкін екен. Күйеуім сценарист болып шықты. Енді жалпы Әрсен екеумізді таныстырған, табыстырған осы Жайдарман Кыта ғой, былайша айтқанда. Сондықтан екеуміздің таныстығымызға себепші сол нәрсе. Екеуміз кездескеннен соң, білмеймін, мен бүкіл армандарым орындала бастады, Алланың қалауымен Әрсен себепші болып, біраз арманым орындалып тастапты. Бұрында ойбай мен бешара күйеуге демей жүрген ғой. Кеттіңіз ғой сіз айтпақшы. Ойбай, ол да. Біздің Арекең бар ғой, жаңағы группа поддержки деген өлтіреді ғой. Мен өзімнің дауысыма қалай айтам. Негізі көп жігіттер, еркектер маған көбінесе жаман пікір жазатын, дауысын құрылдап, ғат орқысап, бір бәле-шірбәле, трактор орқысап. Неше түрлі үлкен-үлкен жаңағыдай зіңгіттей еркектер жазатты, сол кезінде мен ойлайтын, мен сонда дауысым ожыспан ешіне қой құрсын онда мен. Айтпай қойын деп, бұрында көйінде ән айт жүрген кезімде. Айтпай қойын деп жүрген, бірақ 2 жылдыз бағдарлама қатысып, содан кейін біраз халық ойбай сен әншекесің ғой деп, одан қаса Арсен сен мықты әншісің деп, сол өтіріктерге алдан қалып қай әнші болып бара жатырмын. Жоқ, неге егер тыңдайтын құлақ болып жатса әрине айтқан. Иә, енді барынша не алып жатыр ғой. Тек қана әнші емес, ақасы композитор екем деп па? Бес әнді шығарып тастаппын. Біреу енді плагиат, жаңа плагиат туралы айтып жатсыздар ғой, тиіп кетті маған да десе. Бірақ мен оны енді плагиат айтам, ойбай осы әнім хит болып кетеді деген мағынада айтқан жоқпын. Просто сүйіп қалдың жас баланы дейтін әнді, түріктің оф-оф дейтін әні ғой. Көп уже біздің үйленгенімізге 3 жыл болды ма, 3,5 жыл болды, например. Әліге дейін халық, әліге дейін айтады. Сол кейбір халықтардың аузын жабайыншы деп, түнде жатып, етіп, оф-оф, сүйіп қалдың жас баланы деп, сол жерінде сөзін шығарып, осын айтып көрейінші деп басталып кеткен нәрсе ғой негізі. Бұнда әндерді сіздер қалай сатып аласыздар ма әлде? Жоқ, ұнатып бітті алып аласыз. Ұнатып бітті аранжировка жасадым да, айта салып. Хабарласқанда жоқ па? Хабарласқанда сол Стамбулда мен подружкам бар, қалай болады екен, сұрап бересің ба деп айтқан болса, соған қатысы бар өнерге. Сөйтіп едім, подружка смело айта берсе деді. Осыны сол жауап береді маған. Құрбыңыз жауап берем деді. Гүлдара отвечаешь деп. Тамаша. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта Мереке Қалбаева, блогер, жас ана, тіпті әнші. Әңгімеміз қызық болды. Айта берсең көп деп қоймыз. Өнер адамы, жалпы, иә. Мереке, енді Вайн туралы сөйлессек, Инстаграм туралы қандай жаңалықтар болып жатыр? Ой, бұл Инстаграм қызық емес болып кетті ғой. Қызық емес па? Қазір қызық емес болғанда қалай жалпы қызық емес болып кетті. 700 мыңға жуық сіздің оқырмандарыңыз бар. Меніңкі 2 миллион болатын еді. 1 миллионды зұламайт етіп алды ол бұлтыр алдыңыз. Енді ладно құрсын. Есімнен кетпейді. Инстаграм қазір жаймен басылып жатыр. Бұрындары күнде вайн ет қызумен түсірдік ба, енді үйленген кезінде қызық болып кетті ма? Біз бастап бердік, арғарай уже вайнерлер көп қой қазір, жалғап кетті ғой. Өзіміз ғана едік кезінде деп сол отырды. Вайнердің апасы отырды қойсы. Иә, апасымын, атасы әрекең. Жалпы енді қызу кезінде, жалпы негізі көп уақыт алатын ба еді осы вайн түсіру? Жоқ, бізге мүлдем проблема емес еді. Айта тұрмын ғой, күйеуім сценарист болғандықтан ше, отырамыз ғой сөйтіп. Біз ұрсып қалсақ та сол соңы вайнмен жалғасып кетеді ғой негізі. Ренжісіп қаламыз ғой бір бәле-шір бәле деп, мен көгерең деп. Острал срикш деп па? Иә, көкпеттен отырған кезде отырып боламыз, сөйтіп ұрсып боламыз. Ренжуге де уақыт жоқ екен ғой? Ренжуге де уақыт жоқ. Ренжуге де арты вайн болып кетеді. Давай осыны түсіріп тастайық, артын былай істей саламыз деп. Тамаша. Енді Мереке, қараңыз, сіз айтып отырсыз қазір Инстаграм қызық болмай кетті. Мүмкін ол сізге қызық болмай қалған шығар. Енді көп адамнан естіп жүрмін. Бірақ маған да. Бүкіл халыққа қызық емес болып баратқандай ма сонда? Сондай сияқты болып кетті. Мен жолыққан адам бе, Инстаграм қызық емес болып кетті ғой дейді ғой. Қазір сол жаңағыдай байқаулар бар, гей-фономно дейтін нәрселер мен айтып ұстап тұр ғой. Атақ, мен өзімде бұлай қарап отырам, бір лайк басып, комментарий жазуға ерінем же. Енді халықты да өзімде көрем, білмеймін енді. Қазір енді ТикТоктың дәуірі десекте болды? Иә, өте өкінішке орай. Неге өкінішке қарайыз? Мә, өзіме ұнамайды ше, шынымды айтсам бір. Не сияқты сол, зомбилар сияқты ғой. Былайша айтқанда бүкіл үрім-бұтағымен кетіп жатыр ғой адамдар ше. Кішкентай балалар ғана емес, оның әке-шешесі қосылды, ата-әжелер қосылды. Енді білмеймін. Ана бір ішінде қалжыңдасатын бар ғой. Мен қазір келем дейді та, сол бір хаттама келеді. Иә, ондай нәрселерден де білмеймін, болатын сияқты ана жаңағыда бейбілей дейтіндер бар ғой, сондай жақпайды маған. Ал енді ол как вайн ғой жаңағы. Нәрсебет жазып кететін дейтін сияқты. Вайн болғандықтан түсірдік, бірақ ТикТок түсірсең мықты тебеді енді. Просмотры да, лайк та, комментарий да күшті, бірақ енді соған бола бүйтіп болмайтын мән мағына шоқ нәрселерді түсіре берін келмейді кейдеше. Кейде бірақ, қош, кімнен біз деп ойлақ қаласын, бірақ Арсеннің айтқаны ғой, мен арасында бетіп, түсірекші мә, кімнен біз деп. Ол айтады, қош, не істесін, адам мейін олап деген сияқты. Бірақ жаңағы нәрсе күшті, бір күлдіріп алдық, бір емес, біраз күлдіріп алдық адамдарды. Тамаша. Енді Мереке, осы сәтті пайдаланып, біздің көрермендерімізге таңғылық болса. Я сол ең бастысы деп ба. Құрметті көрермендер, Алматы телеарнасының осы таңғы хабардың тұрақты көрермендері, күндеріңіз сәтті өтсін. Қазір енді оңай заман емес, қиындық болмай, жақсылық болмайды дейді ғой, енді қиындықтың атынан күшті күндер келе жатыр, сәл шыдайық, барлықтарыңызға сәттілік, аман болайық, бар болайық, бай болайық, барлығы жақсы болсын деп тілеймін. Сіздерге де сәттілік, шақыруларыңызға рахмет. Студиямызға келіп қонақ болғаныңызға. Сіздерге де енді Әрсен екеуіңдеріңізге сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Қаралымы көп, жобалар көп болсын, сериалдар көп болсын. Әумин, рахмет. Әрсенге сәлем айтыңыз. Ал қадірлі көрермен, бізге бөлген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде кездескенше ел аман, жұрт тыныш болсын. Таң студияда да тағы жүздескенше аман сау болыңыздар.